4 айдағы даму қарқына облыстың қаңтар мен сәуір аралығындағы әлеуметтік экономикалық көрсеткіштері таразланды. Ауыл шаруашылығынан басқа сектордың бәрінде өсім бар. Алайда жекелей алғанда өңірді артқа тартып тұрған аудандар да жоқ емес. Жұмыртқа өндірісінің азаюы түсінікті жайт. Өткен жылғы құс тұмауының салдары әлі толығымен жойылған жоқ. Она якорская птицефабрики наблюдается. Құс фабрикаларындағы жағдайды біртіндеп түзеп келеміз. Якорь серіктестігінде оң динамика байқалады. Өндіріс 10,6 миллион данаға дейін жетті. Есілде қуаттылығын арттырып, бүгінге дейін 43 миллион жұмыртқа шығарылды. Қазір кәсіпорын балапандарды әкелуде. Шілде мен қазан айларында тағы 80 мың бас құс жеткізіледі. Десе де Бескөл мен Әділқұс фабрикаларда өндірісті мықтап қолға алды деп айтуға келмейді. Бейінді басқарма жағдай осы айда реттелет деп еді, реттелмеді. Сөйтсек Әділқұс жұмысын жуырда ғана жандандырыпты. Бүгінге дейін кәсіпорында 180 мың жұмыртқа шығарылған. Ал Бескөл құс фабрикасы бұл іске тіпті кіріспеген. Бескөл құс фабрикасы балапандарды сатылымға шығару үшін сатып алды. Қазір тауық пен үйректерді саудалауда. Әзірге жұмыртқа шығармайды. Жалпы жұмыртқа өндірісінің құс тұмауына дейінгі көрсеткішіне жарты жылдың қорытындысы бойынша қол жеткіземіз деп отырмыз. Ал Есіл мен Жамбыл аудандарында етті бағыттағы мал шаруашылығы кенжелеп қалған. Ата кәсіпті сүт өндірісімен бірге қатар алып жүру қажет дейді өңір басшысы Құмар Ақсақалов. Бұл ретте Әуелиханов пен Ақжардан үлгі алу керек. В текущем месяце в Ақжарском районе мамыр айында Ақжарға қарасты береке серіктестігінің бордақылау алаңына Ирландиядан тағы 500 бас ангус тұқымдас қарамал жеткізілді. Уәлиханов ауданындағы жәке шаруа қожалығы агрокредиттік корпорация арқылы 5000 асыл тұқымды ірі қара сатып алмақшы. Бюджеттен бұл мақсатқа 750 миллион теңге бөлінді. Мұндай жоба әрбір ауданда қолға алынуы тиіс. Мамлют, Шалақын мен Есілде облыстық көрсеткішті артқа тартып тұрғандардың қатарында. Аталған аудандарда құрылыс қарқыны бәсең. Бюджеттен қаражат бөлінген, алайда әлеуметтік маңызы бар нысандарды тұрғызу жұмыстары әлі басталмапты. До сих пор неопределен подрядчик на строительство. Мамлют ауданында дене шынықтыру сауықтыру кешенін салатын мердігер әлі анықталған жоқ. Неге уақытты зая кетіріп жүрсіздер? Көзді ашып жұмғанша жазда өте шығады. Сонда құрылысты қай уақытта жүргізесіздер? 30 пәтерлі баспананың да жайы сол. Бөлінген қаражат неге игерілмей жатыр? Баспана демекші, биыл өңірде 340 мың шаршы метр қолданысқа тапсырылмақ. Оның басым бөлігі жеке құрылыс компаниялары есебінен тұрғызылады. Мұндай жүйені аудандарда да қолға алу керек, деді облыс әкімі. Инвесторларды әсіресе қаңырап бос тұрған нысандарды қайта қалыпқа келтіруге тарту қажет. Вот пример Шалақыны. Шалақын ауданында 47 пәтерлі тұрғын үй қалыпқа келтірілуде. Шаруаға жеке инвестор кірісті. Нысандағы жұмыс аяқталған соң әкімдік кезегінде тұрған отбасылар қоныс тойын тойламақ. Әрбір аудан орталығында қаңырап тұрған ғимараттар бар. Айыртауда қалыпқа келтіруді талап ететін мұндай баспаналардың саны өте көп. Не себепті әлі күнге дейін мардымды сатқарылмай келеді? Өңірдегі өнеркәсіп кешеніне тағар мін жоқ. 4 айдың ішінде машина жасау секторындағы кәсіпорындар 16 миллиард теңгенің өнімін шығарыпты. Өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырсақ, өсім бақандай 6 миллиард теңгеге көп. Ал инвестиция тарту бойынша қарқын ауыз толтырып айтарлықтай. Өңірге 2018-де сырттан 214 миллиард теңге қаржы құйылса, былтыр көрсеткіш 281 миллиардты құраған. Бірақ биылғы меже одан да асып түседі. 2021-дің қорытындысы бойынша өлкеге 400 миллиард теңгеге жуық қаржы тартылмақ. Правительством одобрен проект. Өткен аптада үкімет май экстракциялау зауытының құрылыс жобасын мақұлдады. Кәсіпорынның жылдық қуаттылығы 370 мың тоннаны құрама. 200 тұрақты жұмыс орны ашылып, 15 миллиард теңге көлемінде инвестиция тартылады. Әрі өңірдегі қайта өңдеу саласының үлесі артады. Шикізатты емес, өзімізде шығаратын дайын өнімді экспорттайтын боламыз. Қызылжар арнайы экономикалық аймағындағы кәсіпорындардың саны да артпақ. Жақын арада Петропавлда фармацевтикалық зауыттың құрылысы басталады. Жоба ресейлік инвесторлармен бірлесе жүргізіледі. Өндіріс ошағында екпе егуге арналған ерітінді әзірленбек. Тағы жылына 1 миллиард түйнек дәрі мен 200 миллион желатин капсуласын шығару көзделген. Солтүстік Қазақстан облысында спорт саласы қарқынды дамып келеді. Жыл өткен сайын аймақта түрлі жаттығу орындары ашылып, жастардың салауатты өмір сүру үшін қолайлы жағдай жасалуда. Мәселен, қазіргі күні аймақта балалар мен жасөспірімдердің 30-ға жуық спорт мектебі, олимпиадалық резервтегі мектеп-интернат колледжі мен түрлі спорт клубтары жұмыс жасап тұр. На развитие детско-юношеского спорта
в области. Өңірде балалар мен жасөспірімдер спортын дамытуға 3,3 миллиард теңгеден астам қаржы бағытталып отыр. Жалпы облыс бойынша 2900-ге жуық спорт нысаны жұмыс істеп тұр. Өткен жылдың өзінде ұйымдардың саны 107-ге өсті. Сондай-ақ биыл Булаева мен Мамлютка қалаларында 2 жабы хоккей корты қолданысқа тапсырылды. Және аудандарда 5 дене шынықтыру-сауықтыру кешенінің құрылысы жүріп жатыр. Биыл тағы осындай 4 нысан бой көтереді. Өскелең ұрпақ өзіміздің ата дәстүр ұлттық спортымызда ұмытпаулары қажет. Ат үстінде отырып, елі мен жерін қорғаған бабаларымыз жастарға түрлі ат ойындарын мұра етіп қалдырды. Ал біздің міндет оны ары қарай ұлықтау. Биыл жергілікті бюджет есебінен Бескөлде ат және ұлттық спорт түрлерінің облыстық балалар спорт мектебі ашылды. Балалар мұнда аударыспақ, көкпар, теңгелу, жамбату, бәйге секілді ойын түрлерімен айналыспақ. Осыған орай жылқымен атқора сатып алу жөнінде конкурс жарияланды. Спорт саласын дамыту жұмыстары жалғасын табады. Аймақ басшысы Құмар Ақсақаловтың айтуынша, алдағы уақытта Петропавлда су жаңа көп салалы спорт сарайы салынбақ. Қазіргі күні жоспар әзірленіп жатыр екен. Сыйымдылығы 3000 адамға арналған нысанның аумағы 25 000 шаршы метрді құрамақ. Открытие современного спортивного комплекса позволит проводить. Заманауи спорт кешенінде республикалық және халықаралық деңгейдегі жарыстарды өткізуге болады. Бұнымен қоса Хромзауыт, Береке ықшамаудандары, Заречный мен Жұмысшы кенттеріндегі спорт инфрақұрылымын дамытуды да естен шығармауымыз қажет. Осы орайда қалалық әкімдіктен ұсыныстар күтеміз. Әкімдік отырысында қаралған екінші мәселе малға екпе егуге қатысты. Ветеринар мамандардың айтуынша, төрттіліктің арасында қауіпті аурулардың алдын алу үшін үстіміздегі жылдың бірінші жарты жылдығында 2 миллион 93 мың доза вакцина егу жоспарланған. Препарат аса қауіпті 8 және 3 экзотикалық ауру түрлеріне қарсы қойылады. Жыл басынан бері жануарларға 1 миллион 509 мың вакцина салынды. Ауруды ерте сатысында анықтау үшін 745 мың зерттеу жұмысын жүргізу жоспарланған. Қазіргі күні бруцеллезге 335 мыңнан аса бастан және туберкулезге 186 мыңға жуық жануардан сынама алынды. Нәтижесінде 160-тан астам ірі қарадан бруцеллез ауруы анықталды. Ал туберкулез екеуінен шыққан. Берік Әлжановтың айтуынша, жануарлардың арасында биыл құтыру жайттары жиілеп кеткен екен. Жыл басынан бері мұндай 9 жағдай тіркелген. Животные заразились после контакта с дикими плотоядными. И жануарларына құтырма жабайы аңдардан жұққан. Себебі күз бен көктем кездерінде ауыл маңына қарсақ пен түлкілердің келуі жиілепті. Экология министрлігіне жабайы аңдардың санын анықтау және оларды вакциналау жөнінде хат жолданды. Ветеринарлық қауіпсіздікті сақтау мал шаруашылығы саласын дамытудың негізі болып табылады. Күнделікті өмірде ветеринарлық қауіпсіздік ережелерін сақтап, арнайы талаптарды орындау үшін әрине білікті мамандар керек. Бұл бағытта өңірде барлық жағдай жасалынған. Жыл сайын өңіріміздің ауыл шаруашылығы колледждерінен 50-ге жуық ветеринар мамандары оқытылып шығарылады. Ал жұмыс істейтіндер үшін шаруашылық субъектілерінде жұмыс орындары жеткілікті. Ендігі кезекте бұл саланы одан әрі дамыту үшін бар күш-жігерімізді салып жұмыс атқаруымыз керек. Жалпы өңірдегі ветеринарлық жағдай қазір тұрақты, бұл салаға бөлінетін қаржының көлемі де өсіп келеді. Биыл аталған бағытқа 1,7 миллиард теңге қарастырылып отыр. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда 2 есеге көп. Есіл ауданының әкімі Алтынбек Абдуллаев ауданның дамуы туралы баяндады. Өткен жылы Есіл ауданында өндірілген ауыл шаруашылығы өнімінің жалпы көлемі 53 миллиард 40 миллион теңгені құрапты. Жекелеген бағыттарға тоқталайық. Былтыр Есілде ет өндірісінің көлемі 2019 жылмен салыстырғанда 2,1%-ға артқан. Ал биылғы қаңтар мен сәуір аралығындағы көрсеткіш 1855 тоннаны құрап отыр. Сүттің де үлесі біршама ұлғайды. Үстіміздегі жылдың 1 мамырындағы жағдай бойынша өндірілген ақтың көлемі 8500 тоннаға жуықтайды. 2020 жылы Ебжанов ИК серіктестігінде 1000 бас ірі қараға арналған сүт товарлы фирманың құрылысы басталды. Германиядан 200-ге жуық симментал тұқымды құнажын әкелінді. Құрылыс жыл соңына дейін аяқталмақ. Тағы биыл Атамекен Агро Корнеевка серіктестігінің базасында 1500 бас сиырға арналған сүт товарлы фирманың жобасын әзірлеу жұмыстары басталып кетті. Бүгінде жер учаскесі бөлінді.
Жобалық сметалық құжаттама бойынша жұмыстар жүргізілуде. Жалпы ауданда алдағы уақытта әрі қара мен шопан ата төлі көбейіп, мал шаруашылығы одан әрі дами түспек дейді Алтынбек Абдуллаев. Сонымен қатар қазіргі күні Есілде өсімдік шаруашылығы бойынша екі инвестициялық жоба іске асырылуда. Атап айтсақ, Азия Тұранқол серіктестігі аумағында астық өнімдерін сақтап жөнелтуге арналған қойманың құрылысы жүріп жатыр. Жобаның құны 1 миллиард теңгені құраса, нысанның сыйымдылығы 10 мың тоннаға жуықтай. Іс осы жылдың соңына дейін аяқталмақ. Сондай-ақ Есіл ауданында өткен жылы 1 миллиард 438 миллион теңгеге 33 шақырымнан астам жол жөндеу көрген. Дальнейшая модернизация коммунальной инфраструктуры. Коммуналдық инфрақұрылым турасында айтар болсақ, Явленка селосында 35,5 миллион теңгеге 3 километр 600 метр жылу желісі жөнделді. Көп қабатты 6 тұрғын үй орталық жылытуға қосылды. Және 80 миллион теңгеге 27 пәтерлі тұрғын үйді жылытуға арналған жаңа қазандық салынды. 5 мектепте жылыту қазандықтар ауыстырылды. Өткен жылы аудан бойынша 30-дан астам елді мекенде жарықтандыру жұмыстары жүргізілсе, бұл бағыттағы шаруа 11 ауылды қамтымақ. Оған 30 миллион теңгеге жуық қаржы бағытталғалы отыр. Есіл ауданында 2020 жылы облыстық бюджет есебінен 13 миллион теңгенің медициналық құрал жабдығы алынған. Тұрғындарда коронавирусқа қарсы вакцина егу жүргізілетін 5 дәрігерлік амбулатория жұмыс істеп, және тағы 7 қосын құрылған. Бүгінге дейін 2,5 мыңнан астам адам екпе алыпты. Ауданның дамуы туралы Мағжан Жұмабаев ауданның әкімі Қайрат Омаров та баяндады. 2020 жылы ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер 74 миллиард теңгенің өнімін шығарды. Былтыр аграрлер 445 мың тонна алтын дән жинап, екі бірдей заманауи сүт тауарлы фирманың құрылысын бастаған. Полудинская мен Ноғайбай серіктестіктеріне жалпы саны 1000 бас асыл тұқымды ірі қара Германия мен Австрия елдерінен жеткізіліпті. Планируем начать строительство двух аналогичных молочных комплексов. Биыл бұл жұмыс жалғасын табады. Үстіміздегі жылы жастар мен советская селоларында тағы 1000 бас сиырға арналған сүт тауарлы ферманың құрылысын бастаймыз. Әзірге жер учаскесін бөліп, жобалық сметалық құжаттамасын әзірледік. Жалпы мемлекет тарапынан аграрлы салаға үлкен қолдау көрсетілуде. Аудандық ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілер былтыр 3 миллиард теңге көлемінде субсидияға қол жеткізді. Ауданның инфрақұрылымында да оң өзгерістер байқалады. Былтыр республикалық, облыстық және аудандық маңыздағы 60 шақырым жол жөнделген. 2000 тұрғыны бар 9 елді мекеннің кіреберісі де қалыпқа келтіріліпті. Тағы 4 ауыл мен Булаева қаласындағы жолдарда тиісті жұмыстар жүргізілді. Планируется провести ремонтные работы на дорогах. 2021 жылы аудандық маңызы бар Октябрьская Гаврина бағытындағы жол, Веселовка селосының кіреберісі жөнделеді. Тағы 17 елді мекеннің ауылішілік жолдарының белгілі бір бөлігі қалыпқа келтіріледі. Булаева, Октябрьская, Конюхова бағытында жиі қатынайтын елді мекендіктер үшінде жағымды жаңалық бар. Биыл трассада орташа жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Жол машақатын тартып жүрген Возвышенка селосы тұрғындарының да арманы орындалады. Ремонт объездной дороги. Қазір Возвышенка селосына апаратын айналмалы трассада жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Республикалық маңызға ие 3 шақырым жерге асфальт салу үшін 400 миллион теңге қаражат бағытталды. Тағы 150 миллион теңгеге ауыл ішілік жолдарды қалыпқа келтіреміз. 3,5 километрге тас жол, 3 километрге қиыршық тас төсейміз. Ауылдағы ағайынды мазалайтын тағы бір өзекті сұрақ ауыз су мәселесі. Проблема әсіресе Успенка селосында өткір тұр. Тұрғындар осыған деген қыста қар ертіп, жазда жаңбыр суын жинаған көрінеді. Өткен жылы мәселе шешімін тауып, колонкалар орнатылды. Бірақ су сорғысы бірнеше ай бұрын істен шығыпты. Проблема решится в ближайшее время. Проблема жақын арада бір жақты етіледі. Сорғыны жөндедік. Бүгін ертең қайта орнатамыз. Жалпы биыл Сартомар, Успенка, Қарақоға мен тағы 7 ауылдағы су тарату желілерін жөндеуді жоспарлап отырмыз. Ал Гаврина мен Рощина селоларындағы су беру пункті елді мекеннің шетінен ортасына көшіріледі. Ауданның кішкентай тұрғындары болса, биыл өңірлерді дамыту бағдарламасының игілігін көрмек. Жоба аясында елді мекендерде үстіміздегі жылы 13 балалар алаңқайы мен 3 көп функционалды спорттық алаңы тұрғызылады. Егіс науқаны. Ақайыңдық Токушы Грейн серіктестігі биыл 6400 гектар жерге дән сіңірмек. Оның басым бөлігі, яғни 4000-ына бидай егу жоспарланып отыр. Алқаптардың қалған бөлігі зығыр, сұлы, арпа мен жасымыққа арналған. Қазір диқандар соңғы 2 дақылды егу үстінде. Аграрийлердің болашақ астықтан күтері мол, себебі көктемгі дала жұмыстарына дайындық күзден басталыпты.
Былтырғы күзден бастап 2000 гектарға фосфорлық удобрениені біз енгізіп қойғанбыз. Содан былтырғы өздеріңізге мәлім жыл өте қуаңшылық болды былтыр. Күзгі ұлғалдың қоры да өте аз болды. Сондықтан қысқы борандардың алдында қарт отақты жұмыстарын жүргізіп алдық. Күзгі егістікті сүрлеу жұмыстарын бітіргенбіз. Ұлғал қорын сақтау мақсатында ұлғал жау технологиясын жұмыстарын бітірдік. Біз ол 5 майға дейін ұлғал жауып бітірдік. Өнімнің шығымдылығы көктемгі дала жұмыстарының технологиясына да тығыз байланысты. Мәселен, аграрийлер қазір тұқымды топыраққа барынша тереңірек егуде. Себебі жауын былтырғыдай маусымның соңына қарай жауса, алтын дән ылғал жеткіліксіздігінен қурап қалмайды. Дән себу кешені өз жұмысын аяқтаған соң алқап толығымен бораналанады. Токушы Грейн серіктестігінің диқандары мұнымен тоқтап қалмайды. Үшінші қадам – техниканы тағы бір мәрте жүргізіп, жердің үстін жақсылап басу. Бұл тұқымның тез көктеуіне септеседі екен. Қосалқы бөлшектер, жанар жағармай қорын бәрі жеткізіліп, қазір қоймамызда. Қазір егістік басында 30-дан артық техника жүріп жатыр. Техникаларым жаға 2 жыл болған ғой барлық. Олар кем дегенде 10 жыл шетелдің техникалары. Қазіргі таңда 3 кешен істеп жүр, егу кешені, пассивный комплекс дейміз. 7 мынандай өзіміздің сызы естейді, сол әкелеріміз жұмыс істеген сызы есті, өте оңтайлы, өте қарапайым, соны істеп жатырмыз. Ал бұл шаруашылық базасы минералды тыңайтқыш дайындайтын кішігірім зауытпен толықты. Қондырғыда аммиак селитрасы, карбамид пен аммоний сульфатының гранулалары сумен араластырылып, ерітіледі. Осылайша бар жоғы 40 минуттың ішінде 1,7 тонна КАЗ-32 әзірленеді. Препараттың 1 тоннасы нарықта 130 мың теңгеге саудалануда. Оны осы зауытта әзірлеу әлде қайда тиімді. Бірақ қондырғының басты артықшылығы басқада. 600 тысяч литров. Это невозможно его где-то нахранить. Біз 6000 гектарды өңдемекшіміз. Оған 600 000 литр КАЗ қажет. Минералды тыңайтқышты мұндай көлемде ешбір кәсіпкер әкеле алмайды. Әрі оны сақтайтын орында жоқ. Бұл бір. Екіншіден, препаратқа тапсырыс бергенде түрлі себептерге байланысты ол кеш келуі мүмкін. Салдарынан сұйықтықты топыраққа мезгілінен кеш сіңіреміз. Ал қазір барлығы өз қолымызда. Минералды тыңайтқыштың қажетті мөлшерін күнделікті дайындаймыз. Зауытты серіктестік 28 миллион теңгеге сатып алыпты. Жұмсалған қаражаттың 25% мемлекет тарапынан төленеді. Алқапта жүйткіп жүрген мына өсімдік қоректендіргіш бағасының 1/4-і де үкімет есебінен өтелген. Техника сұйық минералды тыңайтқышты себуге арналған. Ол препаратта егілген тұқымның астынан 2 сантиметр тереңдікке сіңіреді. Яғни сұйықтық оңды-солды шашылмай бірден әрекет ете бастайды. Жүзге жуық ірі қара бір аптадан астам уақыт бойы жолда болған. Рублевка селосына дейін 30 мыңнан астам шақырым жол еңсерілген. Ұзақ сапардан кейін төрт аяқтылар шашпаға қамалып, өздеріне жаңа жайлы мекен тапты. Иван Зинченко серіктестігіне мамыр айында сиырлардың осымен екінші легі жеткізіліп отыр. Германиядан әкелінген мына симментал тұқымды малдар етті және сүтті келеді. Яғни оларға күтім жасап, екі бағытта да өнім алуға болады. Өнімділік көрсеткіші де жоғары. Мысалы, бір төрт аяқты күніне 28 литр ақ береді. Шетелден жеткізілген 96 бас ірі қараның барлығы 2 жылдық тайшылар әрқайсының салмағы 300-400 келіге жуықтайды. Сапалы әрі мол өнім алу үшін малға уақытылы жем шөбін беріп арнайы күтім жасауға жет. Здесь животные простоят на карантинировании 21 день. Шетелдік малдар 21 күн бойы мал дәрігерінің қарауында болады. Оларды барлық ветеринариялық профилактикалық шаралардан өткіземіз. Бруцеллез, туберкулез, лейкоз сынды ауруларға тексеріледі. Біздің бақылауымыздан өткеннен соң төрт аяқтылар Ленинское селосында салынған фермаға жіберіледі. Иван Зенченко серіктестігінде қазіргі таңда 1200-ге жуық зеңгі баба төлі бар. Оның 700-ден астамы сауын сиырлары. Ірі қара арнайы қондырғының көмегімен сауылады. Бір мезетте 28 бастан сүт алуға мүмкіндік бар. Асыл тұқымды мал өсіруді мықтап қолға алған кәсіпорында 60 адам еңбектенеді. Айта кету қажет, қазіргі таңда Аққайың ауданда 208 агроқұрылым ауыл шаруашылығы тауарын өндірумен айналысады. Хозяйство Каинского района,
Молочным направлением занимается 8 хозяйств. Ауданда сүтті бағыттағы 8 шаруа қожалығы бар. Ал етті бағытта 7 кәсіпорын жұмыс істейді. Соңғы 4 айда өндірілген сүт өнімдерінің көлемі 8700 тоннаны құрады. Бұл өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырғанда 16%-ға көп. Биыл Қайың ауданында 41 мың тонна сүт пен 900 тонна ет өндіру жоспарланып отыр. Мамырдың 21-і мәдениет және өнер саласы қызметкерлерінің күні мамандарды кәсіби мерекесімен облыс әкімінің орынбасары Ғани Нығметов құттықтап, жылы лебізін білдірді. Мәдениет саласының қызметкерлері біздің еліміздің болашағының үлкен кепілі, жақсы дамуымыздың. Сол себепті біз мемлекет тарапынан сіздерге жағдайды әрдайым жасайтын боламыз, жасап келеміз. Біздің облысымызда жылдан жылға мәдениет саласының қаржыландыру мәселесі шешіліп жатыр. Мысалы, былтыр 7 миллиард теңгеден асты мәдениет бюджеті. Кезек өлкедегі өнер саласының дамуына сүбелі үлес қосып жүрген жандарды марапаттау рәсіміне де келіп жетті. Ғани Сақтағанұлы филармония, театр әртістері мен кітапхана қызметкерлеріне ұзақ жылғы адал еңбегі өнер саласын дамытуға қосқан зор үлесі үшін облыс әкімінің құрмет грамотасын табыс етті. Марапаттан Ақан Сері атындағы облыстық филармонияның әртісі Еркебұлан Қарыпов те құр қалмады. Өнерпаз жерлесіміз дәстүрлі ән орындап, қазақ халқының өнерін ұлықтап жүрген жандардың бірі. Бүгінде өзі ән шырқап қана қоймай, шәкірт тәрбиелеуді де қолға алған. Осы күнге дейін көптеген республикалық байқауларға қатыстым. Облыс намысын қорғау мақсатында қазіргі таңда қазақ дауысы халықаралық сол конкурсқа қатысып, финалға өтіп жатырмыз. Құдай қаласа алдағы уақытта өзінің шешімі шығады. Енді мен осы 2021 жылы Мұқағали Мақатаевтың анаға мерейтойына арналған республикалық конкурста екінші жүлде әкелдім. Жалпы бүгінгі шарада 30-дан астам өнерпаз аймақ жетекшісінің құрмет грамотасы мен алғыс хатына ие болды. 20-ға жуық маман мәдениет саласының дамуына қосқан үлесі үшін түрлі дәрежедегі төс белгілермен марапатталды. Ал Ғабит Мүсірепов атындағы облыстық балалар мен жасөспірімдер кітапханасының қызметкері Гүлия Ережепова мәдениет саласының үздігі төс белгісіне ие болды. Білікті маман күнделікті әр оқырманның жанына жақын кітапты таңдап беруге тырысады екен және әр балақаймен тілдесіп асыл қазынаны оқуға деген қызығушылықтарын оятып келеді. Ребятам нравится читать разные. Кішкентай балғындар түрлі бағыттағы кітаптарды оқиды. Бірі комикстарды, ал енді бірі фантастика жанрын ұнатады. Табиғат туралы және түрлі ертегілерді сұрататындар да бар. Оқырмандардың барлығының талаптары мен өтініштерін ескеріп, жасы мен қызығушылықтарына сай келетін кітаптарды таңдап беруге тырысамыз. Жиын соңы өнерпаздардың құрметіне арналған мерекелік концертке ұласты.